Онда енді қазір үйін жасап беремін. Бүкіл заттар орнында тұр ғой, иә? Онда болды, бүкіл заттар орнында тұр. Енді сау бол, мен қазір жасай беремін. Сау бол онда. Еба, еба, енді міне нені жасап беремін? Енді компьютерді мына видео монтажда қойып қойыппын. Видео тұрып тастау керек еді, анамда қанша уақыт бойы видео шықпай кетті. Компьютер демалсын, өшіріп қойдым, бірақ видеода тұрмаймын бәрібір. Видеоның астына камера қосылып тұр екен. Хей, барлықтарыңа сәлем, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, короче, Ринаны түргізіп қаларыңдар. Менде, короче, осындай зор скиндер немен бүйтіп киіп алайын енді, бұл үстіме заттар құлап кетпесін. Достар, бүгінгі бөлімде енді үстіме жатқанда болсам, мен қазір барып не істейтін боламын? Короче, ана көрші жительдің ана үй тонап кетті да, короче, соны тонайтын боламын. Ой, тонайтын боламын деп, маған стройкасын істеп беретін боламын ондағы видео. Короче, достар, ана үйінің алдында заттар тұрады, ё-моё. Так, енді алып алу керек заттарын, деп тұру керек қой. Тұр, міне, так, көрейін. О, бүкіл заттар тұр ғой. Мынау не үшін, мынау не үшін, мыналар не үшін? А, бұлар инструменттер ғой, керек болады. Басында әрқайсысына бір талдар жазып қойсақ болды. Осылар, басқалар пока что тұра берсін. Мынау не, мынау? Болды, достар, енді жап жаңа нәрселер ғой. Мына, достар, короче, үйін тона білген істеп кетті ғой, анау жоқ кетіп қалған кезде. Енді паутиналарды да сындырып тастау керек. Мына паутиналарды басқа жаққа қойып қояйыншы. Бай, мынау ескіріп кеткен ғой мынау. Еба, мына ескінің ескінің ескісі ғой, короче. Мына жағынан су ағып тұр ғой даже. Мынаны жабамыз. Төбеге шығу керек бізге. Былай істейміз, былай істейміз, короче, былай. Ой, ондай бар ма? Мен, походу, мен бар бұрын ойнағандарда, достар, короче. Бұл жауып тастау керек. Фуй. Мынаны не не бұл жоқ қой мынаны. Осыны өйстіп алып алайық та жауып қояйық. Фу, не болып кеткен? Бүйтіп қояйық. Ха? Неғып кетпей жатыр? Бұған, походу, блок қою керек сияқты, андай, мынандай. Блок қойып кетті, содан соң сындырып тастайсың да, орнына мынандай блок қоясың, болды. Паутиналарды сындырып тастау керек енді. Паутиналарды пышақпен емес екен ғой. Еба, мына үйім мынандай қылып тонап кеткен болса. Мына үйім тонап, души, мына городканың ана ас жақта жоқ болса да, алып кетіп қалса да ғой, еба, мына жақта жоқ па, басынан құлап кетпейін, құлап бір жерін сындыртпасын. Өмірге деген сенім жоқ бұрынғыдай. О, мына жақта сыныпты. Еба, темір жасап тастапты ғой мынау. Еба, мынаның охранниктерін бекер қуып жіберіпті. Қуып жіберген ғой, короче. Содан осындай болып тұр ғой, короче. Содан ғой, короче. Бәле, жер жоқ екен. Мынау не? Зор, а, мынау астына тонап кетпеу үшін жасаған шығар. А то зачем? Бірақ цветін үшін ғой. Бірақ мен проблема емес қой, мынаны жауып қоя салайын. Бірақ мынаны қызық болып тұр да, түрлі болып тұр. Мына күрек бар, мен қолмен қазып жүрмін. Мына күрек мощный күрек қой, қымбатқа сатып алдым мына күректі. Мына күректің бағасы сенен қымбат, бауырым. Мындай қоясың ғой. Короче, мынаны жауып қоясың. Мынаны бүйтіп сындыру керек, короче. Мынау түсіп кетті. Мына чё-то астына бір түрлі дауыстар шығып жатыр ма, жительдің бе? Мынаны сындыру керек, мынаны. Төбесі сынған ба мынаның? Бағанағы житель айтып еді, ең басты нені сындырмас деп. Мына астында, достар, мына жақта қолдар болады ғой, соны шіріп кеткен сындырмас деп. Мен бүйтіп қояйын енді, су тастап, не қылып кеткен енді. Білгенін істеп қой. Мына полдарды ауыстырмашы. Ауыстырмаймын, ауыстырамын да, конечно. Бірақ че-то ұят, ауыстырсам, ауыстыра салайын. Қазір мынаны жөндеп қояйын да, мына төбесін жаба салайын, сосын ауыстыратын шығармын. Так, онда мына бірінші мынаны ауыстыру керек. Мынаны алып, мына жақта да сондай. Алып тастақ та, мынау қалды. Ой, жедел! Жедел! Төре, саған айттым ғой, мына жақты қазба деп. Тоқтай тұршы. Жедел! Алып тастайыншы. Сосын жасап беремін мен оны. Не озырып жүр, е? Жедел! Ау, кірме, кірме. Не үшін жаса? Не сен Еба, мықты мықты ноутбуктардың компьютерлары ғой. Еба, мына жақта менің арнам тұр. Бірақ менің арнам Айбектің арнасын қойып қойған. Тіркелейін деп жатқан ғой. Мынау қандай ноутбук? Мынада менің арнам тұр, маған да тіркелейін деп жатқансың ба? Еді, конечно. Еба, мен біртүрлі шығып қалыпты. Мынау не мынау? Бәсе, мына жақтарын қаза не болып жатыр? Айттым ғой, пол түспей. Төре, ешкімге айтпайсың ғой, иә? Не үшін, не үшін айтып қоймаймын? Мына ондайға не емес, адам өлтірген жоқсың или не істеген жоқсың, айтсаң да по не болмайды ғой. Ешкімге айтпашы, қазір ұрлықшылар толып тонап көп болып кетті. Менің енді біле, олар әдейі келеді. Менде қазір охранник жалдауға ақша жоқ. Бәрін енді көріп тұрсың, неге құртып Тастаған, көріп тұр, неге құртқан. Қымбат, мына ортасындағы ең мықты. Еба, мынау. Мына ең жаңа модель ғой мынау. Қымбат тұрады ғой. Бұл менің анам YouTube хаустағы компьютеріммен бірдей, ал мыналар менің немен бірдей. Мына курица дегендер, бірақ мендегі жоқ. Сен неғып бұның бәрін істеп жүрсің, е? Енді қазір ұрлықшылар көбейіп кетті. Бірақ сен де ұрлықшы емессің ба? Не қыламын? Мә, қымбат, қымбат қой. Еба, не жасап жүр деп қоямын. Айтпайсың ғой ешкімге. Иә, иә, айтпаймын. Мен видео түсіріп жүрген едім. Достар, еба, мен видео түсіріп жүрмін, достар. Еба, бұл жетер, несіне келмеңдер, енді тонамаңыздар, сіздерге сенемін енді. Енді ұрлықшылар көрмейтін шығар менің видеомды, достар, анама жазып лайк басып кетейік. Енді, достар, осындай болды. Видеоны салмашы арнам. Салам, конечно, достар, анама жазып кетейік. Жарайды енді, достар, короче. Жедел. Бұл маған қатты керек емес енді мына заттар. Хош, шығып кеттің ба не? Мен кеттім, ешкімге айтпайсың ғой, зомби. Ой, зомбидан да таяқ жеп жүр ғой, мен қазір көмектесіп жүрейін енді. Еба, достар, короче, осындай болды. Сосын бұны мен жөндеп беру керек. Уайымдамай. Жедел, жанында братан бар ғой. Еба, ойбай. Достар, короче, осындай болды. Мен қазір тез тез сол ана үйге кірейінші. Уж кеш батып келіп, мен мынаған қатты қызығып тұрмын. Жауып тастайыншы мен блоктан, мен аты. Басым бәлеге қалды. Еба, достар, короче, осылай болып жатыр. Мә. Еба, достар, короче, осылай болды. Кет жат. Еба, достар, енді мен осындай істеп тастадым. Еба, мынау. Походу, түгел істеп болдым. Мынау шығып кетті ғой. Маған сеніп кетті енді мыналар. Ойнап көрейінші мына кәні. Менікінен бірақ енді кішкене осы ескірек. Бірақ жаңа модель. Еба, анау қатпайды ғой. Ноутбукты тексерейінші. Мынау, мынау маған қатты ұнап тұр. Енді мына ноутбук, достар, бәрін білетін шығарсыздар. Мен бүкіл үйімде осы ноутбук тұрады. Эл джи-дің ноутбугы, енді Эл джи ноутбугы мықты. Эл джи ноутбугын ұсынамын мен. Эл джи-дің телевизорын да ұсынамын. Ешқандай қатпайды. Ешқандай қатусыз, міне. Қатып жатқан жоқ. Ой, бірақ достар, мынау енді мына Эл джи мына ең мықтысы да, мынау екінші орыннан мықты сияқты. Мынау екінші орыннан мықтысы. Енді мына біздің LG-ға жетпейді, достар. Сол үшін LG өте мықты болған үшін мен LG аламын, LG-ді ұсынамын. Мынау LG емес, тек басқа Samsung-тікі, бірақ Samsung-тікі де мықты шығар. Еба, мынау да қатпайды бірақ. Еба, достар, енді мен жауып кетейін қасқа. Мә, айтпақшы, достар, короче, мен жабайын да, мен қайтып кетемін үйге. Үйдің алдына крипер, мрипер, трипер. Достар, енді осындай видео болды, достар, короче. Еба, еба, достар, енді осындай видео болды. Енді қазір мен аналармен шайқасып болсын баратын боламын, а то менде выбор жоқ. Шештейші, алып жүр. Енді солармен шайқасудан басқа выбор жоқ. Сіздер менің арнама жазып, лайк етіп, подписаться етіп кетейік. Короче, мен сол ан енді барамын, одан басқа амал жоқ. Сендер маған дұрыс кетеді видеоны көрсеңдер. Қош, сау болыңдар. Аналарды алып өлтіру керек. Мә, ебаю, ебаю.